туған елдің қажетіне жараған, ерлігіне жұрт тамсанып қараған, рухы мықты батыр палуан бәрі де туылады жаны нәзік анадан. Еркін күрестен төрт дүркін ел чемпионы, бірнеше мәрте халықаралық біріншіліктердің жеңімпазы, Лондон Олимпиадасының қола жүлдегері Ақжүрек Таңатаровтың танымал спортшы болып қалыптасуы жолында анасы Гүлжанат Күлпайқызының сіңірген еңбегі орасан. Әкем қалғозда 40 жыл трактор айдаған кісі. Анам көп балалы, ардақтана. Ол кісі қазір бұл өмірден өтіп кеткен, әкем бар. Бір кісілер айтушы еді, ана өзінің жанұясына келген кезде ана ешқашан шаршамайды депші. Шаршаса да сендерге шаршадым деп айтпайды. Ол анау исламда да бар ғой. Жұмақтың кілті ананың аяғы астында деп. Кейін семья құрғанда үлгілі семья деп айтатын болсын деп тәрбие берді бізге. Үлкеннің алдын кеспеңдер, кішіге үлгілі болыңдар, тәрбиелі болыңдар деп. Қазір Құдайға шүкір енді сол ата-анамыздың берген тәрбиесінің жақсылығы деп ойлаймын енді. Біреулер айтып жатады, өз күшіммен осыған жеттім, осындай дәрежеге жеттім деп. Бізге ой емес, анамыз тәрбиелеп, осы спортқа қызығып, спортқа қызыққаннан кейін, өзінің ұлы болғаннан кейін, оғына шын жүрегімен ауырып, шын жүрегімен беріліп, балам, сен күрес, сен күрестен шығасың деп, қанша жарыстардан ұтып келіп жатқан кезде, анам осылай қошемет көрсетіп маған, көңіл күйімді көтеріп, келесі жолы ұтасың, бұған ойымда маған сен әлі жассың деп, әлі күнге дейін солай еркелетеді. Енді балаларымның спортқа деген талпынысы болды кішкентайынан. Әрине оған енді көбінесе атсалысқан әкесі болды. Мен енді анасы болғаннан кейін жаңағы жерде енді тәртібі бұзылама дегенде ой болды менде. Бірақ әкесі көп ықпал жасады балаларына. Балаларының өзінде кейіннен тәртібі, тәрбиесі спортқа қатысқаннан кейін көбірек өзгерді. Әйелімізде екеуміз тұрмыс құрғаннан бастап осы жұмыс істемеген жеріміз қалмады. Қайда барсақ жақсы боламыз деген сияқты. Қалаға да келіп, одан ауылға қайттан кетіп, әйтеуір ауыл жақты жағалап, ақырында көңілім қалаға алып кетті. Содан көшіп келгелі бері мен боксқа, Ақжүрек күреске барып, Едіге кенженім кішкентай. Сонда сол көшіп келгелі бері анам, анандай ғой, үйде біз келеміз, сабағымыз бар, жаттығуымыз бар, уақыт жоқ үйде. Сонда анамыз тамақ істейді, жаңағы не қылады. И арасында біздің жаңағы спорттық киімдеріміз бар, оны жуатын не қылады. Сөйтіп жүріп, кейін спорттан біз уже нәтижелер көрсете бастағаннан кейін достарымыз пайда болды. Ол жігіттерді үйге алып келеміз, жүріңдер деп. И екі бөлмелі пәтерде тұрадымыз. Сонда үйде жаңағы әкем, кенженім бір бөлмеде де, анам үшеуі. Біз бір бөлмеде 10 бала, 15 балаға дейін жатамыз. Өзім солай өстік көпшілік болды. Енді анамыздың сол тәрбиесі деп ойлаймын оның өзі. Не бір жарақат алды, Ақжүрегіміз аяғынан талай жарақат алды. Көмек жағынан енді деп айтайын, сәл қиналдық. Жоқ, балаларым жаман болған жоқ, біздің берген неміз ба, әйтеуір ары қарай жалғастырды. Өз нелерімен, пенеттерімен десем де болады. Ниеттерімен ары қарай жалғастырды. Біз енді көмек беріп отырдық. Қайсемді осы балаларды бір несіне шығаруға өзім сондай үмітінде кезімде өзім мұғалім болып Чоханаға тренер болып Нәдірбеков деген сол кісіге келіп жолығып мына балаларды қалай да болса шығарамыз ол кісі маған да жұмыс тауып беремін деді деді сонымен балаларды соған бердім сол кісі шыны керек әйтеуір алланың разылығы болсын балаларды көп біраз жерге дейін көтеріп шығарды. Үйде балалар үзілмейді. Сонда әлі күнге дейін күлеміз сол алюминиевый кастрюлі болатын. Сол кастрюльмен толтырып тамақ істейді. Ана тамақты аламыз да жеп қоямыз оны. Енді спортсмен балалар аппетит әшін жеген кезде ол тамақты қалдырмайды. Ол енді әкем бар жұмысқа кету керек. Кенженім бар, өзі бар, өздеріне бөлек тағы тамақ істейді одан. Одан біз тір жаттығуымызға барамыз 2 сағат. 2 сағаттан қайтып келеміз. Қайтып қарын ашып тұр. Қайттан тамақ істейді бізге. Ол тамақ тағы жеп аламыз да ұйықтаймыз. Сөйтіп кешкі жаттығуға қайтып кетеміз. Сонда анамыз қалай соның бәрін жеткізді? Не деген ол
соншалықты не деп қазір мен таңғалам да? Көрді. Балаларым бақ жоқшылықты да көрді, башылықты да көрді. Шылы асып-тасып та наған жоқпыз. Ал енді қазір на спорттың арқасында тобы, Құдайы тобы әйтер. Өздерімен өздер қазір енді семья болған. Енді өзім бұл адама жететін басқа бұл өмірде адам жоқ шығар деп ойлаймын. Жақсы адамдар көп қой бұл өмірде, бірақ әркімнің анасы өзіне ғой. Ақ жүрегім менің қаржаңыспасам 10-11 жасынан бастады. Ол өзде әлі наған жоқ болады, бірақ ол өзіне өзі сенді ма, ата-анасын сендіргісі келді ма бізді, жаңағы талпынысы жаман болған жоқ, жақсы болды. Жаңа мектепте сабағына көмектесем, көбінесе енді на спортқа қатысқаннан кейін мектеп оған қиындау болды. Сонда мектебіне өзім барам, жаңа кейде мұғалімдеріне түсіндірем, жаңағы үйге келгенде сабағына қатысады, онысы қиын болды енді, соның бәріне төзді. Жарыс болады, жарысыма келіп отырады. Түсте басталса, кешке, түнде бірақ бітеді. Соға дейін отырады сол жерде мен. Ей, тамағымды алып келеді артымнан. Мама қойыңызшы, керек емес деймін. Балалар бар ғой, не бар? Жоқ, қарның ашық болады, сол жерге келеді де, сол жерде отырады. Сөйтетті тамағымды беріп сол жерден. Анау бокстанымдай ғой, бір аптаға созылады жарыс, 5 күнге созылады. Сонда 5 күн болса, 5 күн бойы. Күніге, соны шаршамайды, күніге келіп отырады. Қазір есіме салсам, 2001-2002 жылдар, 2003 жыл, 98 жылдары жаңағы кішігірім жарыстарға баратын. Сол кездерде балалардың ата-анасы ақша беріп жататын балаларына. Күрестің екі ортасында жаңағы үзіліс болды ғой, үзіліс уақытында барып тамақ ішіп алыңдар деп. Енді жас бала болғаннан кейін жүгіріп жүріп анау кішігірім жаңағы бір коржығы бар, сондайын жей салады ғой, хот-догы дейді. А менің анам сол жерлерге жаңағы термосқа ол кезде кастрюльге құйып алып келсе, кастрюльде ғой, термоста ыстық болып келетін. Ыстық қылып тауықтың сорпасын алып келетін. Тұрар Рысқұлов ауданынан 94-те келдік. 95-тен бастап ақжүрегім результат көрсете бастады ғой. Ақниет екеу. Ақниетім бокстан, ол күрестен. Сол кезде барып мен уже сендім. Нәтиже бар, олардан бір нәрсе шығады деген үмітпен. Біз де сол үмітпен келген болатығымыз. Турнирлерге барды, бірінші орынға келіп жүрді. Екінші орын әкеп жүрді. Кейде үшінші орын әкеледі. Ешқандай реніштен көрсеткен емес біз. Қайта сүйемелдедік. Бокс деген енді білесіз, қиын спорт. Ұрады, соғады. Анан көреді де, жүрегі ауырады. Сөйтеді де өзі тағы да айтып қояды. Мен ол боксың негіз қиын, анау сияқты күреске қатыспадың ба деп. Бірақ сонда да келеді, қалмайды. Бір жарысымен Таразда болған, бір жарысымен қалмайды. Сонымен де айтамын, мама, ұят қой, балалардан ұялама анау. Ей, мамасы келіп отырды. Сен жоқ, сонда да келеді. Бір шетінен өзімде анаң отырғаннан кейін болды да андай намысты. Ертең күні мен мына жерде қазір ұмытылып қалсам, анам айтады ғой, ей, мен сені соны тамаққа әкеліп не қылып жүргенін бәрі бекер ма деп. Сөйтіп өзім ішімнен ойлап қоямын да намысқа тырысам. 10 жыл боксқа қатыстым, 10 жыл бойы жүрді ғой. Бәріне төзді, көрді. Осы олимпиадаға салмақ қойған кезде сол жаңа термостың бетінде екі стакан болады. Біреуісіне сорпа құйып береді, біреуісіне шай құйып беретін. Екінші термосқа да шай құйып алып келетін. Біреуісіне суытып отырады жаңа, ыстықтай ішіп аузын күйіп қалмасын деп. Сонда жаңағы мамамның туған інісі бар, Ермахан деген. Ол кісінде балалар күресті. Сол кісілер күлетін, ей, балаң дәу жігіт болды ғой, не болды саған? Кішкентай бір бесіктен шыққан бала ұқсап әлі мәпелеп артынан жүгіріп тамақ алып жүрсің. Бұл олимпиадаға баратын кезде шынымызды айтсақ қиналдық. Реніште болды. Ойладық енді осыған бармай ақ қойса, қаржы жағынан қиналдық та, бармай ақ қойсаң қайтеді дегендей қып жаңағы не көрсеттік. Жоқ, баламыз айтты, мама, барам. Мен көрсетуім керек. Өзімді өзім осындай халге жеткізіп, өзімді өзім нағылуым керек. А біз оған сөйін кедергі жасаған жоқпыз. Пекшен олимпиадасына бармадым деп мені жібермеді деп бұта қоям деді ғой спорт. Осы кезде мен де бір енді шынын айтсам қатты ауырдым ішімнен. Ей, сендер үшін сонша жерден көшіп кел, сендер үшін, сендерге сеніп келдім. Ей, ең болмаса мен деп ойласаңдаршы, сендер үшін сондай жерде қиыншылық жерде істеп, әте сендерді қайтсем де шұрсам деп баспаған табылмады, не қылмады. Сондықтан егер қойып кетсең, онда сенің бүт
бүткіл қанша жылдан бері, 10-15 жылдан бері жатқан еңбегің бәрі зая кетеді. 2008 жылы олимпиадаға Спиридонов деген Якутиядан алып келген борец кететін болды. Сонымен ақ жүрек ашуланып жылап, енді бала ол кезде жас, жанып тұрған кезі, бірақ қоям спортты, бүйтем, сөйтем, барамды айтам, ей, тыңдамай. Сонда анам, ей, бала, сабыр, сабырлыққа шақырып сонда анамыз, әкеміз екеуі отырып сол кезде ғана ақ жүрек болды. Жетем түбіне деп екеуіне сөз бергені бар. Сөзіне тұрдым, мен айтамын, сөзіңде тұрдың ғой. Міне, еркек, нағыз еркекке тән іс. Қарап отырдым. Қайным жа таңадар досым жан келді Астанадан как раз сол кезде. Сөйтіп біздің Қазақстанның несі көрсеткен жоқ телевидениесі, Қырғызстандыққа көрсетті. Содан көріп отырдық. Бірінші несінде жеңді қуандық жаң. Онда да онша ешнәрсе сезе қойған жоқ менде. Қақта бір әшейін не сияқты көрінді. Екінші несінде шыққанда ана құлағым істеген кез сол кезде білмеймін. Шыққандай ешкімнен не болған жоқ. Баламның құлағын тістеп алып кавер қан болып атты ғой. Сол анық көрдік біз соны. Енді ол кезде уже бәріміздің көз жасымыз кетті. Неге бұлай, әділетсіздік қой деп. Анам жылады өзі шыны керек. Жуатып қоямын, мама, қойыңыз. Болады, қазір әлі ол көрсетеді, әлі көрсетеді. Қазір шығады. Сөйтіп аламын да өзім. Енді мамам жуатудың амалы ғой, бірақ өзім ішімнен не болды, не істейді деп. Сонша жылдық еңбек қой. Содан кейін түрік палуанымен күресіп 3-ші орынды жеңіп алды ғой. Сол кезде қуанған анама қараймын да құшақтай беремін. Көрдіңіз бе, мен айттым ғой деп. Балаларыма разымын, келіндеріме де разымын, Аллаға шүкір. Алланың бұнысына мұнда бір шүкір деп. Балаларым әйтеуір әй деп бетімізде қаққан емес. Немерелерім, екі келінім бар. Екі келінім Құдайға шүкір әйтеуір. Нетсек соны орындайды әлі. Кейде ойланамыз отырып, енді пенде болғаннан кейін әр нәрсе келеді, ойланып қаласын. Анам ертең күні мысалы жасы кеп бір достарымыздың анасы қайтыс болып жатады. Көргенде кейде өзіме есіме түсіп кетеді. Ойлап кетесің, сол кезде тұрамын да өзімнен өзім жүрегіме үрей келеді. Қалай? Ертең күні менікі болса да, менің де анам сол кісінің орнында болуы мүмкін ғой деп. Анау жігіттің орнында мен болуым мүмкін деп. Сол кезде қатты жылағым келеді шыны керек. Ана туралы енді мен ол сөзбен жеткізе алмаймын мен оны. Анашым әрқашан денсаулығы мықты болып, күліп ойнап, қазіргі осы немерелері у-шу болып, басына ауыртып жаңағы күнде ұйқы бермей, жәнде түрпектеп, орында отырғызбай жүгіртіп жүр. Тура солай у-шудың арасында жүгіріп жүре берсін деймін, ауырмай. Әкелері де иманды жаңа намазын оқиды бес уақыт. Әкеге қарап өсер деп, енді әкесіне қарай, әкесінен көрген тәрбиесі. Осыларым аман болса екен, осыларым тұяғы сынбаса екен деймін. Алыс сапарға кетіп баратқанда енді ішімнен айтып отырамын. Аллам осыларды әйтеуір сақтай көр, жол жүріп бара жатыр. Үйде қалған бала шағаларына аманшылық берсе екен, Құдайым тоба. Әйтеуір кешкілік нағанда да мұсылманбыз ғой. Жаңа жерде тілеуімді ішімен тілеп отырамын. Алла елшісі үш түрлі дұға қабыл, оған күмән жоқ. Зұлымдыққа ұшырағанның, мүсәпірдің және ата-ананың баласына жасаған дұғасы деген. Ендеше перзент үшін жаратқаннан жақсылықтар сұраудан жалықпайтын жанашырларымыздың әркез қадірін білейік.